Эфирде жаңалықтар студияда сіздермен бірге Эльвира Иванова және сурда аудармашымыз Шырын Қожбанова. Армысыздар. Елбасы Shell концернінің атқарушы бас директоры Бен Ван Берденді қабылдады. Кездесу барысында компанияның Қазақстандағы жұмысы және еліміздің мұнайға саласын дамыту жайы талқыланды. Қазақстан президенті компания қызметіндегі өзгерістерге оның BG Group компаниясымен бірігу мәселесіне жіті назар аударды. Нұрсұлтан Назарбаев Қазақстан экономикасындағы ірі инвестордың бірі ретінде Shell қашаған кенішін игеру жобасында маңызды рөл атқаратынын айтты. Нұрсұлтан Назарбаевты Қазақстан президенті лауазымына қайта сайлануымен құттықтап, бұл саяси дода ел үшін ғана емес, шетелдік инвесторлар үшін де тұрақтылықтың айғағы болып саналатынын атап өтті. Еліміздің барлық облыстары және Астана мен Алматы қаласының әкімдері еш өзгеріссіз өз лауазымында қалды. Қазақстан Республикасы Конституциясының 87-ші бабының 4-ші тармағына сәйкес лауазымды тұлғалар елбасы жарлығына сәйкес қайта тағайындалды. Бұл жөнінде мемлекет басшысының ресми сайтында жарияланды. Сондай-ақ бүгін елбасы Нұрсұлтан Назарбаев, Нұрлан Нығматулинді Қазақстан Республикасы президенті әкімшілігінің басшысы қызметіне қайта тағайындады. Қазақстан президентінің сайлаудағы жеңісі құрметіне Түркияның Невшехир провинциясындағы әлемге әйгілі Каппадокия туристік орталығында елбасы бейнеленген үлкен құттықтау плакаты және Қазақстан мен Түркияның мемлекеттік тулары ілінген әуе шарлары көкке ұшырылды. Есте қаларлық бұл көріністі жергілікті тұрғындар мен тарихи мекенге қыдырып келген шетелдік туристер де тамсана тамашалады. Бұл шара Нұрсұлтан Назарбаевтың бауырлас екі елдің достығын нығайтуға қосқан үлесі үшін ұйымдастырылды. Жұртшылық ризалық білдіріп, есі қазаққа ақ жарма тілегін жаудырып жатыр. Каппадокия өзінің сирек геологиясы және ежелгі жерасты қалаларымен әлемге әйгілі болған тарихи өлке. Ал оның көреме ұлттық саябағы ЮНЕСКО-ның дүниежүзілік мұрасы тізіміне енгізілген. Дәл осы атақты аймақ тұрғындарының біздің елге деген ықыласы ерекше. Өйткені тек осы қаланың өзінде Қазақстан президенті атында даңғыл, Қазақстан бульвары және Қазақстан мен Түркияның достығы саябағы бар. Еңіден көревіне сечілен. Президент болып қайта сайланған Нұрсұлтан Назарбаевты сайлаудағы айқын женісімен құттықтай отырып, табысты еңбек жолын тіреміз. Қазақстан халқы өсіп, өңіп, тек бейіктерге өрлей берсін. Нұрсұлтан Абишолы Назарбаевы түрк халқының ақсақалын біздің жерге, біздің елге, Каппадокияға қонаққа шығарамыз. Алла сізді арқашанда қолдасын. Солтүстік қазақстандықтар мемлекет басшысы Нұрсұлтан Назарбаев ұсынған 5 реформаға қолдау танытуда. Теріске жұрты президентінің бұл реформасын сын қатерлерге толы шақта лайықты қадам деп есептейді. Елбасы қойған міндеттер мен тапсырмаларды жүзеге асыруда баршамыз бір жағадан бас, бір жеңнен қол шығарып, шұдырықтай жұмылуымыз керек. Сонда ғана қазақ елі экономикасы дамыған 30 елдің қатарына енеді дейді ұстаз Данияр Уәлиев. Бүгінгі таңда жақындағы болып отқан қиын жағдайларға байланысты елбасымыз 5 бағытын ұсынды жаңа Қазақстанның дамуына. Осы 5 бағыттың дұрыс елімізде жүруіне байланысты комиссияда құрылып отыр. Бұл өте дұрыс шешім, себебі бұл бағыттар біздің болашағымызды анықтайды. Хабарымызды жалғастырамыз. Жергілікті атқарушы органдар инженерлік инфрақұрылымды жаңғыртуға халықаралық ұйымдардан қаржы тартпақ. Осыған қатысты тиісті заң жобасы қазір сенатта қаралып жатыр. Бұл туралы бүгін орталық коммуникациялар қызметінде еліміздің ұлттық экономика министрінің орынбасары Қайырбек Өскенбаев мәлімдеді. Сондай-ақ тұрғын үй коммуналдық шаруашылығын дамытуға нұрлы жол бағдарламасы бойынша 450 миллиард теңге бөлінеді. Бұл ақша жылумен және сумен жабдықтау жүйелерін, су бұру елдерін жетілдіруге бағытталған. Пәтер иелері кооперативтерінің жұмысына да біраз өзгертулер енгізілуі мүмкін. Вице-министр 15 жылдан кейін үйде жасалатын күрделі жөндеуге тұрғындардан әубастан қаражат жинауды ұсынып отыр. 100 теңгеден болсын, 200 теңгеден болсын, айсан ол ақша жиналу керек. Осы үйдің ақшасы. Ол ертен сізге Алла сақтасын енді бір үймен бір шатыры түсіп қалса, бір демесе трубасы айырбастау керек болса, ол енді құрар ақша мысалы да 200 миллион теңге.
Ал енді ертен халықтан жинамайтындар қалып, ол 10-15 жылдың ішінде жинап отырса, сол ақша жиналып қалады. Еуразиялық экономикалық одақ аясында еліміздің экономикасын көтеру басты мақсат. Бүгін Сенат комитетінің кеңейтілген отырысында одақ шеңберінде тауарлардың сыртқы саудасын реттейтін жаңа заң жобасын талқылау барысында депутаттар осы бағыт-бағдарды саралады. Тараптар үшінші елдерге қатысты арнайы қорғау, демпингке қарсы және өтемақы шараларын қолдану саласында бірыңғай сауда саясатын қалыптастыруға ерекше көңіл бөлуде. Аталмыш міндеттемелер ұлттық заңнама талаптарын, дүниежүзілік сауда ұйымының келісімдеріне және Еуразиялық экономикалық одақ туралы шартпен сәйкес келтіруге мүмкіндік бермек. Жаңа заң жобасында үшінші елдерге тиесілі демпингке қарсы барлық жағдайдың жұмысы нақты жазылған. Менің ойымша, бұл бастама Қазақстан экономикасын қорғауға бірегей мүмкіндік бермек. Әлем жаңалықтары, Германияда пойыз машинистері бір аптаға ереуіл жариялады. Елде жүк пойыздары жергілікті уақыт бойынша сағат 15-те, ал жолаушылар пойызы ертеңнен бастап тоқтайды. Наразы топтың басты талабы жалақыны 5%-ға көтеріп, еңбек аптасын қазіргі 39 сағаттан 37 сағатқа қысқарту. Басшылықтың мәлімдеуінше, бұл ереуіл тек концернге ғана емес, жалпы Германия экономикасына кері әсер етпек. Айта кетейік, бұл жүргізушілердің алғашқы ереуілі емес. Алайда осы жолы ең ұзақ наразылық шарасы болады. Йеменнің Адан қаласындағы әскери операцияға қатысты мәліметтер қарама қайшы болып жатыр. Жергілікті ақпарат көздерінің хабарлауынша, шаһарға шектеулі мөлшерде құрлықтағы әскерилер контингенті келген. Алайда бұл мәліметті араб елдерінен құрылған коалиция өкілдері растамай отыр. Жалпы Адан қаласындағы қақтығыстар 1,5 ай бойы жалғасып жатыр. Алайда араб теңізіндегі маңызды порт болып табылатын шаһарда әзірге еш тарап бақылауға алған жоқ. Соңғы екі күнде Италия жағалауларында 6,000-ға жуық келімсек құтқарылды. Сансыз босқындардың дені ливиялықтар. Олардың барлығы Италия жағалауына жеткізілді. Құтқарушылар сондай-ақ судан 10 адамның мәйітін алып шықты. Биылғы жылғы ең ауқымды операцияға жағалау күзетінің қайықтары, әскери теңіз күштерінің қаржы гвардиясы мен сауда кемелері жұмылдырылған. Африкадан жерорта теңізі арқылы Италияға ағылатын сансыз келімсектердің саны азаяр емес. Сол кемелер күнде апатқа ұшырап жатады. Шындығында да бұл өте ұзақ әрі қауіпті саяхат. Өмірің үшін алаңдайсың. Туған жеріміз Триполиден бастап жолдың кез келген бөлігінде ажал құшуы мүмкін. Италияда жұрттың көбі гүл орнына көкөніс өсіруге көше бастады. Қазір елдегі әрбір үшінші тұрғын азық түлікке жұмсайтын қаражатты үнемдеу мақсатында бағбандықпен айналысуда. Соның арқасында дағдарыс кезінде қалалық бақшалардың саны 3 есеге артып отыр. Анна Мастрантонио азық түлікке жұмсайтын қаржыны үнемдеу үшін енді көкөніс өсіруді кәсіп етіп жүр. Өз бақшасында ешқандай химиялық қоспасыз қызанақ өсіреді. Ал күз айларында едәуір өнім жинап алады. Біз жаз бойы бақшада қызанақ пен бұрыш сияқты көптеген көкөніс түрлерін өсіреміз. Қыстыгүні 40 қабат егеміз. Аракідік жерді құнарландыру жұмысында жүргізіп тұрамыз. Осылайша әжептәуір қаржы үнемдеуге болады. Соңғы кезде римдік тұрғындар игерілмей бос жатқан жерлерге көкөніс өсіруге шындап ден қоя бастады. Өңірдегі күн райы бағбандықпен шұғылдануға қолайлы. Оның үстіне бүгінде ішкі нарықта көкөністің бағасы шарықтап тұр. Статистикаға сүйенсек, биыл 40 қабат жуа мен картоп 12%-ға қымбаттаған. Көптеген адамдар жұмыссыз қалды, сондықтан отбасымызды асырау үшін бағбандықпен айналысудан басқа амал қалған жоқ. Италияда қалалық немесе коммуналдық бақшалардың көлемі 3,5 миллион шаршы метрге жетті. Тіпті бағбандыққа баулайтын арнайы мамандарда пайда болды. Еуропада қазіргіде халықтың бақшалықпен айналысуы бұрын соғыс жылдарында белең алған екен. Қиын-қыстау кезеңде азық түлік жетіспепті. Ал бүгінгі бейбіт заманда тағам түрлері қымбаттап баға бағынудан кеткен соң халық лашсыз ата кәсіпті қайта қолға ала бастады. Назерке Абдрахманқызы, Юлия Гончар, Массимилиано Вольпе, Италия. Yeah.
Хабар агенттігінің женіске құрмет шарасы аясында еліміздің әр аумағындағы майдангерлерге сый-сияпаттар жасалып құрмет көрсетілуде. Агенттік қызметкерлері ардагерлерді қуанту үшін бір күндік еңбек ақыларын аударған болатын. Біздің семейдегі тілшілеріміз жастық шағын Ленинград қоршауында өткізген майдангер Раиса Денисованың құттықтап барды. Сәлематсыз ба, Раиса Александрқызы. Сізді жеңіс мерекесімен хабар агенттігі құттықтайды. Добрый день. Раиса Денисова жеңіс мерекесін асыға күтеді. Өйткені бұл күні ол үшін қос қуаныш. Тура жеңіс мерекесі күні 89 жасқа толмақшы. Майдангер апарған сыйлығымызға қуанып қалды. Себебі көптен бері теледидары істен шығып қалыпты. Очень благодарна вам. Сіздерге өте ризамын. Көптен бері осындай тамаша теледидарға қол жеткіз алмай жүредім. Сіздердің агенттіктің қызметкерлеріне еңбектеріңізге жеміс, бақыт тілеймін. Еліміз аман, жұртымыз тыныш болса екен. Раиса Александрқызы соғыстың зұлматтарын еске алғысы келмейді. Ленинградта туып өскен ол, қоршауда қалған қалада аштық азабын әбден тартқан. 15 жастағы қаршадай қыз барлық туған туыстарынан айырылды. Күніне 125 грамм қарынан берілетін. Бір күні сол бір үзім нанды үйге жеткізгенше анам жан тапсырды. Қанша жыл өтсе де ол сұмдықты ұмыта алмаймын, дейді ардагер. Дабыл қағылды да бәріміз жер төледегі бомбадан сағалайтын орынға асықтық. Бір сөңдіп суық жерде отырған сол күндерді көзіңе жас алмай еске алу мүмкін емес. Жұрт жанын шүпірікке түйіп, үрей құшағында қалды. Жау қоршауында қалған қаладан тұрғындарды көшіру кезінде Раиса Александрқызы кеңес әскерлері шоғырланған бөлімге түседі. Осында жаралы жауынгерлерге көмек көрсетіп, кейін ұшақтарды жөндеумен айналысады. Мамырдың 8-і болатын, соғыс аяқталды деген хабар алдық. Солдаттар мен офицерлер, құрбыларым бар, бәріміз қуаныштан жылап жүрміз. Енді мұндай сұмдық ешқашан қайталанбаса екен. Жеңіс күніне де санаулы күндер қалды. Раиса әжей бұл мерекені жақындарының арасында қарсылады. Ал жастарға айтарым, бейбіт күннің қадірін біліңдер. Қазақстан сияқты мемлекетте әртүрлі ұлт пен ұлыс өкілдері тату тәтті өмір сүрудеміз. Бізге керегі осы достық пен береке бірлік, дейді әжімдеріне қуаныштың жас ұялаған майдангер әже. Болат Көгенайұлы, Медет Өмірханов, Анатолий Тернов, Берік Жобалайұлы, Семейден. Оңтүстік Қазақстан облысында Қазығұрт тауының бөктеріндегі Шарапхана ауылында бабалар рухына тағзым деп аталған ескерткіш кешен ашылды. Алыстан көзге түсетін нысанның ұшында қалықтаған қыран бейнеленген. Мүсіншілер бұл көрініс арқылы биікке ұмтылған ұрпақтың бейбіт жолды таңдағанын, елін қорғауда қырандай қырағы болатынын көрсеткісі келген. Ескерткішінің тұсындағы мәрмәр тасқа Шарапхана ауылынан соғысқа аттанған сарбаздардың есімдері қашалып жазылған. Кешегі Сұрапыл соғыстан осы өлкеден аттанған, қайтпай қалған 384 боздақ ағаларымызға қойылған үлкен монумент мынау. 70-тің 70 жылдығына 70 тепкішек қойдық солардың құрметіне. Солардың аруағы ырза болсын. Бұндай кешендер тек қана біздің кешегі жеңіс алып келген ардагерлеріміз ғана үшін емес, еліміздің елдігіне, ертең тұрақтылығына, ынтымағына, бірлігіне үлкен септігі тигізетін үлкен кешен деп есептеймін. И солайды да болады. Өзге де тақырыптар. Алтай қысымыз бар, алайда әлі күнге дейін олимпиададан жарытып медаль ала алмаймыз. Бұл елімізде қысқы спорт түрлеріне дұрыс көңіл бөлінбей келе жатқанын білдіреді. Бүгін орталық коммуникациялар қызметіне келген мәдениет және спорт министрлігі комитетінің төрағасы Елсияр Қанағатов отандық мамандар жұмысына осындай баға берді. Сондықтан бапкерлер мен спортшылардың дайындығын жіті қадағалауға алу керек. Осы мақсатта тіпті шетелден білікті мамандар тартып, жүлдеге іліккендер сыйақысын көбейту көзделіп отыр. Аймақтардағы олимпиадалық мектептерге қойылатын талапта күшейтілетін айтылды. Ал Сочиде өнер көрсеткен жерлестеріміз қанағаттандырарлық деген баға алды. Енді олар негізгі үмітті 2017 жылы Алматыда өтетін универсиада мен 2018 жылы Кореяда өтетін олимпиадада ақтау керек. Қазір дайындық жұмыстары да басталып кетті. Спортшылар намысқа тырысып, қалайда жүлделі орыннан табылатындарына сенімді. Шорт-трек спорты, мысалға біз осы Сочи олимпиадасында 5-ші орын алдық. Біздің келесі мақсатымыз енді Алматыда өтетін универсиадада жақсы результат көрсету.
Мен сізге айта алмаймын, бірінші орын аламыз, екінші орын аламыз деп, бірақ біз медальға тырысамыз, үлгеміз. Әзірге осы естеріңізге тағы да салып өтейін. Жаңалықтарымыздың барлық нұсқаларын ғаламтордағы 3W.24.kz сайтынан көре аласыздар. Келесі сағатта жүздескенше.